Бүгін елімізде құтқарушылар күні аталып өтуде. Атаулы күнге орай Қарағандыда төтенше жағдайлар департаментіне қарасты өрт сөндіру, апаттық құтқару, жедел жәрдем және суда құтқару жасақтарының техникалары көрмеге қойылды. Көрмеге келгендер мыңдаған адамның өмірін құтқаруға септігі тиген жабдықтармен танысып жатыр. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің жасақтары 500-ге жуық апаттық құтқару техникасымен жабдықталған. Көрмеде бұлардың тек бір бөлігі көрсетілді. Жиналған жұртшылық өрт сөндіру көліктерін, суда құтқару қайықтарымен қардың астында қалған адамдарды құтқаруға арналған арнайы техникаларды тамашалады. Дегенмен бұл жабдықтарда жеткіліксіз. Заман талабына сай жыл сайын жаңа техникамен толығып отырсақ деген ниетте мамандар. Уақытқа байланысты техникада тез өзгеріп отыр. Талаптарға сай. Сондықтан бізді үлгеріміз керек осында жаңағы заманға қалыспай жаңа техника алуға. 13 жылдан бастап біз тек қана республикалық бюджеттен емес, жергілікті бюджеттен де жабдықталатын сондай мүмкіндік алып отырмыз. Осы жылы міне заманауи 4 өрт сөндіру арналған өрт сөндіру техникасын алайын деп отырмыз. Соңғы жылдары облыста жедел құтқару жасағы қарқынды дамып келеді. Оның құрамына көліктік, сүңгуірлік және кинологиялық жасақ енгізілген. Бұл салада қызмет етіп жүрген 26 маман түрлі төтенше жағдайларды ауыздықтауға атсалысады. Бүгін көрмеге қойылған апаттық құтқару техникалары мен көкпектіде болған су тасқынының зардаптарын жою жұмыстарын атқардық. Қыс айларындағы боранда жүкті әйелді құтқарып қалдық. Сондай ақ туннелді салып жатқан уақытта құрылыс астында қалып қойған жұмысшыларды да құтқарған кездеріміз болды. Жалпы облыс аумағында күнделікті 500-ге жуық маман кезекшілік етеді. Олардың қатарында өрт сөндірушілер, құтқарушылар мен дәрігерлер бар. Биыл апатты құтқару жасағы 7000-нан астам түрлі құтқару шараларына қатысып, 1000-нан астам адамның өмірін аман сақтап қалды. Оның 300-і балалар. Айнұр Абдиева, Сайлау Ілкі, Фасет Асайынов, Қарағанды облысы.